Наурыз көже. Он состоит из 7 ингредиентов, символизирующих 7 элементов жизни. Вода, мясо, соль, мука, жир, злаки, рис, кукуруза и молоко. Эти ингредиенты символизируют радость, удачу, мудрость, скорость, рост и божественную защиту. Когда казахи празднуют Наурыз, наличие цифры 7 является обязательным. Она символизирует в себе 7 дней недели. По мифологическим показателям казахов, накануне этого дня по земле ходит счастье. Поэтому эту ночь назвали ночью счастья. Тетки, предки казахов. В этот день они одевались в новую одежду, белые рубашки и платья, подправляли усы и бороду и обязательно сбривали волосы. Существует такое казахское выражение: одежда словно белый снег на улице. Когда Новый год в ночь счастья зайдет в дом через порог, казахи будут сидеть на почетном месте с 2 свечами, приговаривая: «Ата-учина не станет светом». После того, как Новый год зайдет в чистейший дом, этот чистейший дом будет свободен от болезней и зла. Поэтому накануне этого праздника люди всегда наводят идеальную чистоту в доме. Все пустые тарелки они заполняют фруктами и так далее. В полдень на установленном месте резали быка и варили из него мясо, блюдо без котеле, что означает «исцеляющийся». Поскольку бык считается одним из самых сильных животных, пища из него давала людям силу и выносливость. После этого начинались игры айкых-быкых, что в переводе означает «навстречу друг другу». И до рассвета, во время которого тхагиты перетягивали друг друга из седла. Наурыз не обозначался без спортивной борьбы. Часто смогли только девушки. Девушка вызвала тхагиты на состязание с условием: если он победит, то приобретет ее руку и сердце. Если она победит, то тхагит должен повиноваться и выполнять любые ее желания. С тех пор Наурыз превращался в свадебное торжество. Қазақстан президентінің жарлығымен елімізде Наурыз мейрамы 2010 жылдан бері 3 күн бойы тойланады. Біріккен ұлттар ұйымы Бас ассамблеясының қарарымен 2010 жылы Наурыз халықаралық мейрам мәртебесіне ие болды. Ал 2016 жылы ЮНЕСКО-дағы 12 ел – Ауғанстан, Азербайжан, Қазақстан, Пәкістан, Тәжікстан, Үндістан, Иран, Ирак, Қырғызстан, Өзбекстан, Түркменстан және Түркия атынан Наурыз мейрамын адамзаттың материалдық емес, мәдени мұра тізіміне енгізді. Қазақстанның батысында Наурыз мерекесін 14 наурыздан бастап тойлайды және оны амал немесе көрісі деп атайды. Халық қыстан аман есен шыққаны қуанып, бір-бірімен төс қылыстырып, құшақтасып амандасады. Жастар үлкендерге сәлем бере барып, батасын алады. Жақсы-жақсы тілектер айтылады. Көрісі мейрамы бір күннің аясында шектеліп қалмайды, жыл бойы жалғаса береді. Ауыл ақсақалдары араздасып қалған бауырлас ел дос-жарандарды бір дастарханнан дәм таттырып табыстырған. Жетімдерді үйлендіріп, жеке отау еткен. Қараусыз қалған кембағал жандарды жақын туыстарының қолдарына беріп, жұттан қиналғандарға жылу жинап береді. Сонымен қатар міндетті түрде Наурыз мейрамының дәстүрлі тағамы Наурыз көже дайындалады. Наурыз көжеге ең кемі 7 дәм қосылады. Оған қойдың басы мен сүр ет қосылынып пісірілуі, қыс тағамымен қоштасуды, құрамына ақтың кіруі, жаз тағамымен